Бисмиллах, алхамду лиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мы шариғатымыз бойынша дүниеден өткен адамдардың атынан құрбан шалуға болады. Ешқандай ол талассыз. Шариғатымыз рұқсат берген. Бұған байланысты біз көреміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Хазрет Алиге өсиет еткен. Менің атымнан бір мал құрбан шал деп. Хазрет Али бұны орындағандығы бұл бар. Бұған ешқандай талас жоқ. Ал енді бай дәулетті кісі болатын болса, бұл кісі өзінің атынан бірінші шалу керек. Өйткені өзіне міндетті. Ал өзіне шалып болғаннан кейін тағы да бауырының атынан немесе дүниеден өткен кісілердің атынан шалам дейтін болса, бұл адамға рұқсат. Бұл нәбіл болып есептеледі, әрине рұқсат етіледі бұған. Ал өсиет айтып кеткен кісілер болса, мысалға әкесі дүниеден өтерде балам әрдайым менің әр құрбан айт сайын менің атымнан құрбан шалып тұр деген болса, бұл нәрсе екі түрге бөлінеді. Біріншісі, атадан мал қалған болса, мал дүние қалдырып, содан кейін өсиет еткен болса, бұл өсиетті орындау балаға міндет болады. Өйткені мал дүние қалғандығынан. Ал мал дүние қалған жоқ ешқандай, менің атымнан бір мал құрбан шалып тұр дейтін болса, баланың шамасы жетсе құрбан шалады, шамасы жетпесе, ол бала жауапты болмайды бұған. Бұл нәрсе қажетті болып есептелмейді.